Ақтөбеден 500 шақырым жерде орналасқан Оймауыт облыстағы ең шалғай ауылдардың бірі. Соған қарамастан ауыл халқы жақсы тірлік іздеп үдере көшіп жатқан жоқ. Керісінше, мұндағы ауыл азаматтары туған жерге тағзым акциясы аясында елді мекенді гүлдендіруге атсалысып жүр. Бірі ойын алаңын салып берсе, бірі киіз үй орнатты. Мал шаруашылығы жақсы дамыған ауылдың тыныс-тіршілігімен тілшіміз Гүлия Айтуғанова танысып келді. Сықылықтап күлген мына балалардың көңілі тоқ. Таңның атысы, күннің батысы осалаңға келіп асыр салып ойнауға бар. Бұл 2000 жылғы мектеп түлектерінің тартуы. Олар туған жерге тағзым акциясын қолдады. 1983 жылы туған азаматтар 2 миллион 250 мың теңге жинап алаңды салып берген. Бала адамның болашағы дейді. Сол ауылымыздың, өзіміздің балдарымыз, ауылдың балдары ойнасын деп осындай ойын алаңын салып бердік. Материалдарын сатып алып, өзіміздің құрдасымыз Орынбай Қанат деген жігіт барлығын қолдан жасап шығарды. Мынаның барлығы осы өзіміздің қолдан шыққан зат. Оны ауылға келіп қондырып, осы мына қазіргі болып жатқан жағдайға қарамастан, осыған айтып барынша қолымыздан келгенше жасадық. Орталық көшеге орнатылған мына тақта 1999 жылы мектеп бітірген түлектерден естелік. Жанындағы кішкене саябақта ауыл азаматтарының тартуы. Туған жеріне көмек қолын созып, көркеуіне үлес қосу мектеп табалдырығын аттаған әр оқушының парызына айналғандай. Мәдениет үйі маңында орналасқан мына киіз үйді туған жерге тағзым акциясы аясында осыдан 40 жыл бұрын мектеп бітірген түлектер тарту еткен. Құны миллион теңгеден асатын киіз үйдің іші сырты толықтай жабдықталған, мұнда салтанатты шаралар өткізіліп тұрады. Ауыл іргетасы осыдан 60 жыл бұрын қаланған, 1960 жылы қоныс аударған ауыл ақсақалына бұл жердің кешегісі мен бүгінгісі толық мәлім. Бастапқыда қой шаруашылығын дамыту мақсатында ашылған ауылда бүгінде кәсіптің негізгі көзі мал шаруашылығы болып отыр. Оймауыт сақпазы осы облыс бойынша сиыр, қой, жылқы, түйе төрт түлік малдың өнімдері арқылы өмір кешті. Осы ауылда жұмыс жасамаған адам жоқ. Сол өнімдері арқылы біз мына үкіметке ет тапсыру дейді уақытта жазғыдыр, сосын күзде мына облысқа мына Ембі қаласына, Ақтөбе қаласына барып, мына біз сол төрттің өнімі, еті, жүні, май барлығын өнім тапсырыпты. Жылдық шаруа, бізде егін шаруашылығы болған жоқ, тек қана мал шаруашылығы. Ауылда 750 тұрғын мекен етсе, 137 шаңырақ түтін түтетіп отыр. 28 шаруа қожалығы, 12 жеке кәсіпкер бар. Қуантарлығы жылдан жылға халық саны артып келеді. Халықта өсім бар. Себебі болған қазіргі уақытта біздің мектебіміз 120 балалық болатын болса, қазір мектепте оқушылар саны 151 бала болып тұр. Және де күні бүгінгі күнге дейін осы тек Оймауыт елді мекенінің өзінде 18 сәби дүниеге келген. 18 сәби. 2019 жылы осы облыс әкімі келгенде де осы халықтан сондай ұсыныстар болып, жаңа мектеп салып беру туралы осы оқушы балалардың, балалардың көбейіп жатқанына байланысты ұсыныстар саған болатын. Енді сол жұмыс сол облыс әкімінің тапсырмасы негізінде сол қазіргі уақытта жұмыстар жүргізіліп жатыр. Келер жылы жаңа білім ошағы мен балабақша салынады. Ауылда қолға алынған жобалар уақытылы атқарылып келеді. Ендігі өзекті мәселе жол салу және көгілдір отын тарту. Гүлия Айтуғанова, Арман Досмағанбетов, Ақтөбе телеарнасы.